Сәлеметсіздер ме? Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы – көп процессорлы жүйелер мен тораптарды басқару жабдықтары. Көп процессорлы жүйелер. Көп процессорлы жүйелерде бірнеше процессорлар болады. Олардың әрқайсысы салыстырмалы түрде қалғандарынан тәуелсіз өз программасын орындай алады. Мұндай жүйелерде есептеу жүктемесін процессорлар арасында жедел түрде бөліп отыратын операциялық жүйе барлық процессорлар үшін ортақ болады. Жеке процессорлар арасында өзара әрекет ортақ жедел жады арқылы ұйымдастырылады. Көп процессорлы жүйенің негізгі артықшылығы бірнеше процессорлардың параллель жұмыс істеуі есебінен болатын жоғары өнімділік. Өнімділікті көтеруге бағытталған электронды есептегіш машина архитектурасының дамуы көбінесе микропроцессорды күрделендіру жолымен жүреді. Ол командалар жиынын кеңейту, күрделі командаларды енгізу, қолданылатын адрестеу тәсілдері санын көбейту, тағы сол сияқты арқылы жүзеге асады. Дегенмен бұл жағымсыз жағдайлар туғызады. Мысалы, команда кодының ұзындығы, команда форматтарының саны өседі. Бұл команда кодының дешифрлеу процесін баяулатады және өңдеу ұзақтығын арттырады. Осыған байланысты қазіргі кезде микропроцессор архитектурасын күрделендіруге қатысты командалар жүйесінің қысқартылған жиынымен жұмыс істейтін электрондық есептегіш машина архитектурасын қолданатын балама бағыттаму үстінде. Ол RISC типті микропроцессорлар. Қарапайым программада көп кездесетін командалар жиын қамтиды. Әлде қайда күрделі командаларды орындау қажеттілігі туғанда микропроцессорда оларды қарапайымнан автоматты жинау жүзеге асады. Алғашқы RISC процессорлар 1980-ші жылдардың басында АқШ-тың Стэнфорд және Калифорния университетінде жасалды. Қазіргі 64 разрядты RISC микропроцессорын көптеген фирмалар шығарады. Мәселен, Apple, IBM, Dell, HP, Sun және тағы басқа. RISC процессорларға тән ерекшеліктер. Машиналық нұсқаулардың тұрақтылығының ұзындығы, мысалы 32 бит және командалық қарапайым форматы, бір нұсқау жадымен тек бір операция орындайды, оқу немесе жазу, оқу өзгерту жазу түріндегі операциялар жоқ. Жалпыға бағытталған регистрлер саны көп, 32 және одан да көп. Көп процессорлы есептеу жүйесінің мысалы суперкомпьютерлер болып табылады. Суперкомпьютерлерге қуатты көп процессорлы есептеу машиналары жатады. Олар секундына жүздеген миллион, ондаған миллиард операция орындайды. Жоғарғы параллельді көп процессорлы есептеу жүйелерінің бірнеше түрлері бар. Магистралды көп процессорлы есептеу жүйесі, онда процессор өңделетін мәліметтердің тізбегі ағынымен бір мезгілде түрлі операциялар орындайды. Қабылданған жүктеуіш бойынша мұндай көп процессорлы есептеу жүйелері мәліметтер бір ғана ағынды және командалар бірнеше мәрте ағынды болатын жүйелерге жатады. Екінші, векторлық көп процессорлы есептеу жүйесі. Онда барлық процессорлар бір мезгілде түрлі мәліметтер мен бір ғана команда орындайды. Мәліметтердің бірнеше мәрте ағыны мен бір ғана команда ағыны орындалады. Матрицалық көп процессорлы есептеу жүйесі. Онда көп микропроцессор бір мезгілде өңделетін мәліметтердің тізбекті ағынымен түрлі операциялар орындайды. Тораптарды басқару жабдықтары. Желі бір-бірімен байланысқан программалық және аппараттық компоненттердің күрделі жүйесі. Аппараттық құралдардың ішінде компьютерлерді және коммуникациялық құралдарды бөліп қарастыруға болады. Программалық компоненттер желілік қосымшалар мен операциялық жүйелерден тұрады. Желілік операциялық жүйе пайдаланушыларға желінің бір компьютерінен басқасына файлдар көшіруге, желінің бір компьютерінен басқасына орналасқан деректерді өңдеуге, ал кейбір жағдайларда басқа компьютер жадында орналасқан программаны қосуға мүмкіндік береді. Windows операциялық жүйесінде жұмыс жасайтын компьютерлерді тікелей біріктіру үшін не арнайы аппараттық, не программалық қамсыздандыру қажет
етілмейді. Бұл жағдайда аппараттық жабдықтар ретінде енгізу-шығару стандартты порттары, дизбекті немесе параллельді порт, ал программалық қамсыздандыру ретінде операциялық жүйенің құрамында бар стандарт жабдықтар жұмыс жасалайды. Компьютерлік желілерде аппаратураларға, программаларға компьютерлік қажетті үйлесімділікті қамсыздандыру үшін протоколдар деп аталатын арнайы стандарттар әсер етеді. Сәйкесінше компьютерлік желіде қолданылатын протоколды жергілікті глобальды түрге бөлуге болады. Жергілікті желі компоненттілігімен ерекшеленеді, яғни ол бір ғимаратта, бір бөлмеде, этажда, ғимаратта компактты орналасқан компьютерлердің тобын біріктіреді. Глобальды желіден айырмашылығы жергілікті желі барлық қатысушылардың біртұтас комплект протоколдарын қолдайды. Желіге қосылған барлық құрылғыларды үш функционал топқа бөлуге болады. Жұмыс станциясы, желі серверлері, коммуникациялық тораптар. Жұмыс станциясы – бұл желіні қолданушылар, жұмыс жасайтын желіге қосылған дербес компьютерлер. Әрбір жұмыс станциясы өз операциялық жүйесінен қолданады және өздерінің жергілікті файлдарын өңдейді. Әтсе де бұл жағдайда қолданушының желі ресурстарын пайдалануына мүмкіндік бар. Желі сервері. Бұл желіге қосылған және желіні қолданушыларға белгілі бір қызмет жасайтын компьютер. Файлдық сервер. Желіні қолданушылардың мәліметтерін сақтайтын және осы мәліметтерді қолданушылардың пайдалануына мүмкіндік беретін компьютер. Желінің коммуникациялық тораптарына келесі құрылғылар жатады. Қайталымдар, коммутаторлар, бағыттаушылар, шлюздер. Қайталама өзіне келген сигналды күшейтуші немесе регенерациялайтын құрылғы. Коммутатор немесе көпір бұл да қайталама сияқты бірнеше сегментті біріктіретін құрылғы. Шлюз мәлімет алмасудың әртүрлі протоколдарын қолданатын ұйымдастыратын құрылғы. Желілік байланыс мысалы көрсетілген. Бұлттық технологияларға қатысты бейнелер. Берілген мәліметтер, негізгі стандарттар, программалық ақпарат өңдеу жүйесін қамтамасыз ету стандарты және программалық құрал сапасы стандарты. Тыңдағандарыңызға рахмет.